Нұротан партиясы фракциясы 12 заңның қабылдануына атсалысты. Бұл туралы партия төрағасының бірінші орынбасары Бауыржан Байбек мәлімдеді. Оның айтуынша, заң жобаларына енгізілген өзгертулер мен түзетулердің 90% нұротандықтар тарапынан жасалған. Шара барысында партия фракциясы сайлау алдында берген уәделерін ойдағыдай орындап жатқанын ерекше атап өтті. Қазіргі таңда халықты алаңдататын мәселелерді Нұротан партиясы арқылы шешу үшін жағдай жасау керек. Бұл үшін жергілікті мәслихаттармен жұмыс реттелуде. Елбасы тапсырмалары нәтижелі орындау үшін қазіргі таңда билеуші Нұр Отан партиясының түрлі деңгейдегі, яғни аудандық, қалалық мәслихаттардағы мәжілістегі фракцияларының өзара жұмысын үйлестірудің, оған жалпы партиялық біртұтастық сипат берудің маңызы аса зор. Депутаттық корпустың рөлі, стилі және жұмыс әдісі қоғамның даму динамикасына, рухына және елбасы реформаларының мақсаттарына сай болу тиіс.